Ел тұрақтылығын сақтауда ақпараттық қауіпсіздік маңызды. Осындай атаумен Республика күніне орай Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанындағы журналистер мен сарапшылар клубының мүшелері бас қосты. Кездесу барысында бақ өкілдері ашық әңгіме форматында ақпараттық қауіпсіздік, ұлтаралық келісімді сақтау мен нығайтуды, ассамблея рөлі және өзге де мәселелерді талқыға салды. Соңғы уақытта әлеуметтік желіде ұлтаралық қақтығысқа алып келетін жалған ақпараттар жиі тарауда. Осы ретте қаламгерлер ел дамуына септігін тигізетін ақпараттармен қатар елдің тыныштығын бұзып, ұлтаралық араздықты ушықтырып, мемлекеттің тұтастығына әсер ететін ақпаратты ажырата білу маңыздылығына тоқталды. Сондай-ақ журналистер қауымы ең бірінші тұрғындар арасында медиа сауаттылықты дамытуға, адамдардың сыни ойлау қабілетін арттыру арқылы кез келген ақпаратты жан-жақты талдай білу үшін не істеу керектігін айтып, ойларын ортаға салды. Шара соңында клуб мүшелеріне арнайы мерекелік сертификат табысталды. Ақпарат саласында баспасөз ақпарат құралдарының еңбегі орасан. Осы ретте мінекей бүгінгі журналистер мен сарапшылар клубының мүшесі барлығы отырып, осы жерде ассамблеяның жалпы бүгінгі қызметі туралы, алда атқарылар жұмыстар жайында талқылады. Және де одан бөлек осы айтылып жатқан сын пікірлерге тоқталды. Және де осы әлеуметтік желіде тарап жатқан ресми және бейресми ақпараттың дұрыстығы я бұрыстығы сол саладағы мінекей көзқарастарда айтылды. Және де осы бүгінгі журналистер мен сарапшылар клубының мүшелерінен бірнеше ұсыныстар түсті. Оның ішінде осы мектеп қабырғасынан бастап медиа сауаттылықты арттыру, осы ретте ассамблея жанындағы журналистер мен сарапшылар клубының мүшелері осы бір реттік және де екі реттік осы мектеп қабырғаларында оқушыларға арнайы сабақтар өткізілетін болды.